Жастар және руханият. Үшінші мегаполисте осындай атаумен аймақтық форум өтті. Дін істері басқармасы Шымкент қаласының өкілдігіне 5 жыл толуына орай өткен жиында студенттер мен дін қызметкерлері бас қосып рухани тәлім-тәрбие мен діни идеология жөнінде пікір алмасты. Ағымдағы жылды Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы ислам және ізгі қоғам деп жариялаған болатын. Мұндағы мақсат жас буын өкілдерін толыққанды сапалы әрі бәсекеге қабілетті білім алып, ел игілігі үшін қызмет етуге, сонымен қатар деструктивті діни ағымдардың ықпалынан сақтануға шақыру болатын. Бұл ретте студент жастарға әлеуметтік қоғамдық өмірге белсене араласып, ортақ мақсатқа жету жолында күш біріктіру, өркендеу мен өзгерістердің маңызды факторы екені айқын. Осы бағытта өткен форум қатысушылары жастарды қоғамда дәстүрлі құндылықтарды насихаттауға, дін мен салтымызды жоғары қойып, абай айтқан 5 нәрсеге асық, 5 нәрседен қашық болуға үндеу жасады. Жалпы бүгінгі жиынның өткізіп жатқан себебіміз мынау Шымкент қаласының 5 жылдығына орай өздеріңізге белгілі. 2018 жылы Шымкент қаласы республикалық маңызы бар мегаполис болып бекітілген. Мен содан бері 5 жыл өтті. Соған байланысты жастар және руханият атты біздің мынау Шымкент қаласы жастар ісі бөлімімен біргелесіп орталық мешіт ұйымдастырумен осы жастарға руханиятты түсіндіру мақсатында осындай іс-шаралар орын алып жатыр. Енді негізгі мақсат жастарға дұрыс бағдар беру. Себебі өздеріңізге белгілі, мынау жастардың ортасында тек қана қазір емес, бұрыннан бері көптеген әртүрлі діни ағымдарға және де жалпы мемлекетке деген көзқарастары неше түрлі ылаң салумен әртүрлі көзқарастар пайда болып жатыр. Осыған дұрыс бағдар беруді, себебі өздеріңізге белгілі болғандай, болашақ бұл жастардың қолдарына, артымыздан табан тіреп келе жатқан жастарға дұрыс бағдар беру ол кез келген қазақстандықтардың үлкен аға буындарының міндеті болып табылады. Сол себептен бүгінгі таңда біздің өзі Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының 5 бағыт бойынша жұмыс істейміз. Сол 5 бағытта жауапты мамандар және де ақындар жастарға осы тәрбие тәлім мақсатында осындай бір үгіт насихат жұмыстарын жүргіземіз. Бұдан бөлек басқосу аясында жастардың білім алуы мен үлкенді ата-ананы құрметтеу мен отансүйгіштік салт-дәстүрлерді сақтап, адал мен арам, обал мен сауап және әлеуметтік желіні дұрыс мақсатта пайдалану сынды мәселелер қозғалып, руханият төңірегінде әңгіме өрбіді. Кешегі бабалар тастап кеткен аманатты болашақ ұрпаққа жеткізу біздің парызымыз. Елдің келешегі қай заманда болмасын, жалпы елді көркейтетінде жастар. Ал сол үшін жастарға не керек? Жастарға рухани байлық керек, жастарға ең басы денсаулық керек өсіп өну үшін. Сондықтан бүгінгі басқосуымыз жақсы өтеді деген сенімдеміз. Ынтымақ, бүгінгі май мерекесі құтты болсын, еліміздің іргесі сөгілмесін. Бақыт деген еңбегің жануы, атақ деген ел жұртының тануы, бұл жалғанда өлмейтін пенде жоқ, өлмеу деген артыңа із қалу дейді. Жалпы мақсатым осы. Жалпы әр пенде жақсы қартаю. Бұл жиынға шақырылған себебім бабалар тастап кеткен аманатты болашақ ұрпаққа жеткізу, жақсы тәмсіл. Бүгінгі таңда ақыл айтатындар көп, ал енді нақыл айтатындар бүгінгі таңда жоқтың қасы емес, жоқ. Оны мойындауымыз керек, иә? Жиынға барсаң қариялар бата бердің тілек айтады деген сияқты. Сол мақсатпен келіп тұрған жайым бар. Мемлекеттік жалпы бағдарлама бойынша былтыр жастар жылы өтті. Жастардың жалпы рухани тәрбиесі, олардың бойындағы жақсы қасиеттерді дамыту, тәрбиелеу, өсіру, өндіру мақсатында жалпы көптеген іс-шаралар атқарылды. Біздің болашағымыз жастар, білесіздер, елдің болашағы жастар. Бағытын, рухани олардың саласын кеңейту және де оларға көптеген жақсы пайдалы дүниелерді қамтамасыз ету, олардың тек қана материалдық құндылықтарын емес, рухани құндылықтарын байыту мақсатында болып жатыр. Сондықтан да біздер жастарға сенеміз. Мағжан атамыз айтқандай, біз жастарға сенеміз деген екен. Ынтымақ бірлік ол жастарда болу керек. Өйткен себебі Мөңке би атамыз айтқандай, ынтымағы жарасса, бұл өмірдің қызығы баршамызға жетеді деген екен. Айта кетсек, жалпы кез келген мемлекеттің жарқын болашағы мен кемелденуі жастардың болмысы мен санасына, мәдени дамуына, білім деңгейі мен тәжірибесіне тікелей байланысты. Сондықтан да қазіргі таңда жастардың рухани танымдық тәрбиесін, жан-жақты сауаттылығын арттырудың маңызы зор. Нұрқанат Жарылқап, Дулат Ергешбай, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.